Табиғи монополияларды реттеу агенттігі тұрғын үйлерді ортақ жылу есепту құралымен қамтуда әкімдер рейтингісін қалыптастыруды ұсынады. Бұл ұсынысын агенттік басшысы үкіметте өткен селекторлық отырыста табиғи монополиялар субъектілерін трафикті реттеу, оның сапасы мен тиімділігін арттыру мәселесін талқылауда жасаған еді. Алайда үкімет басы бұл ұсынысты қолдау көрсете алмады. Енді әкімдерді тұрғын үйлерді ортақ жылу есептеу құралдарын орнату мен қамтамасыз етуде жарысқа түсіру қалды. Агенттік басшысы Мұрат Оспанов судың жеке есептеу құрылғыларымен жабдықталу деңгейі шамамен 84% құрайды дейді. Көп пәтерлі тұрғын үйлерде ортақ жылу есептеу құрылғыларын орнату мәселесі әлі күнге дейін қиыншылықтар тудыруда. Осы жылы оларды монополистер есебінен орнату жүзеге асуда. Дегенмен агенттік бұл мәселені әкімдердің бақылауына алған жөн дейді. Тіпті осылайша олардың рейтингісін қалыптастыруды ұсынады. Иә, неге десеңіз, қазір әкімдерде өте көп критерийлер бар, бірақ бізде қазір механизмдар жаңа, өздеріңіз білесіз, біз жаңа механизмдар қазір пайдаланып жатырмыз. Прибор учетаны процент пайызын көтеруге. Ол біріншіден монополистер енді өзі қояды анау жылу приборларды. Алайда үкімет басшысы тұрғын үйлерге ортақ есептегіш орнатуды монополистерге ғана міндеттеп, әкімдерді мазалмаған жөн деді. Себебі оларды онсызда атқарып бітпей жатқан шаруасы шаш етектен. Все и вся хотят включить как целевой индикатор показатель рейтинг каким. Он у нас уже и так обложен, там, я не знаю, сотнями индикаторов. Вот я совершенно не представляю. Вы тоже работали заместителем акима области. Сондай ақ табиғи монополияларды реттеу агенттігі Қазақстанда нормативтен тыс ысырап толығымен жойылады деп сендіреді. До конца года сверхнормативные потери уже ликвидированы. Қазіргі кезде электр, жылу және сумен жабдықтау желілеріндегі нормативтік ысыраптар деңгейінің жыл сайын төмендеу үдерісі байқалуда. Жыл соңына дейін нормативтен тыс ысыраптар толық жойылады. Жүргізілген жөндеу жұмыстары әрі жабдықтарды жаңарту жұмыстарының нәтижесінде жылу энергиясын өндіруге арналған отын шығысы да төмендеп, соңғы 10 жылда 2 есеге қысқарды. Отырыс соңында үкімет басшысы жалпы аталмыш агенттіктің атқарып жатқан жұмыстарына оң баға беріп, табиғи монополиялар субъектілерін тарифтік реттеу, оның сапасы мен тиімділігін арттыру жолында жұмыстарды жалғастыруды тапсырды. Әсел Мәбілдинова, Ғайнзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанада.